Туберкулезбен күресте дамыған елдердің тәжірибесі негізге алынады. Яғни, алдын алу шараларына басымдық беріліп, жаңа диагностикалық әдістер қолданылады. Тексеруден өту тегін. Осы арқылы дерттің белгілерін ерте анықтауға мүмкіндік туады, дейді дәрігерлер. Халық арасында құрт ауру аталып, әлеуметтік сипатқа ие болған кеселмен күрес қалай жүріп жатқан жайлы тілшіміз баяндайды. Қостанай өңірі құрт ауруымен науқастану көрсеткіші бойынша республикада 5-ші боп келеді. Денсаулық сақтау саласында қолға алынған кешенді шаралардың нәтижесінде облыста эпидемиологиялық жағдай біршама тәуірлеген. Ауру шаңдық деңгейі 5%-ға төмендепті. Былтырдың өзінде науқастардың көбі дертінен айығып, өлім жітім көрсеткіші азайғандығын айтады дәрігерлер. Детская заболеваемость у нас тоже идет значительное снижение. Балалар арасындағы науқастану деңгейі де азайған. Биыл бұл көрсеткіш 12%-ді құрады. Облыс бойынша құрт ауруымен науқастанған 862 адам есепте тұр. Сырқат жандардың 70%-ы күндізгі емханада ем-дом алуда. 145 адам дәрі-дәрмектермен үйлерінде жатып емделуде. Медицина мамандары туберкулез дертін ерте анықтау бағытында жақсы көрсеткішке қол жеткізіп отыр. Науқастарды жаңа диагностикалық әдістермен қамтамасыз ету мүмкіндіктері кеңейді. Бактериологиялық зертхана озық медициналық қондырғылармен қамтылған. Джин-эксперт заманауи қондырғысы небәрі 2 сағаттың ішінде дерттің белгісін анықтап береді. Бұрын оған жарты жылдан астам уақыт кететін. Диагностикалық шаралар тегін іске асырылады. Этими аппаратами наш областной противотуберкулезный диспансер оснащен. Облыс бойынша 9 джин-эксперт жабдығы бар. Былтыр облыстық туберкулезге қарсы диспансер осындай 7 жаңа техникамен жабдықталды. Осыдан 5-10 жыл бұрын препараттарды науқастарға жеткізу жағынан кедергілер болатын. Қазір бұндай проблема жоқ. Дәрі-дәрмектердің 3 айлық қоры бар. Денсаулық сақтау саласындағы жаңа стратегиялық бағыт індетке тосқауыл болмақ. 2018 жылдан бастап пилоттық жоба аясында құрт ауруына шалдыққан науқастарға жаңа дәрі-дәрмектер арқылы ем-дом қабылдады. Ғылыми институттар әзірлеген осындай препараттарды қабылдаған 25 науқастың жағдайы жақсарды. Дәрігерлер азаматтарға денсаулықтарын жиі тексертіп отыруға кеңес береді. Қалай дегенмен, туберкулезді емдегеннен оның алдын алу оңай. Инара Барсағбаева, Мырзабек Жұманов, Қостанай арнасы.